Сәлем баршаларыңызға. Бүгін мен сіздерге осындай повязканы қалай тоқу керектігін көрсететін боламын. Оны тоқу өте оңай, еш қиындығы жоқ. Оң тоқи білсеңіздер болды. Мен бұл жерде жібім жұқа болғансын 3 қабаттап алдым. Егер сіздің жібіңіз қалыңды болса, 2 қабаттап тоқуға болады. Біздің номері 4, 3,5, 4, 4,5 мен тоқуға болады. Бөлек бізді алсаңыздар ыңғайлы. Менде бөлек біз болмағансын, круговой деп аталады, дөңгеленіп келген. Осындай бізді алдым. Сіздер бірақ бөлек бізге чулочный деп аталады ғой, спица. Соны алсаңыздар болады. Алдымен бізге біз 20-22 ілмек жасап алайық. 3, 4, 5, 6, 7, қатты тартпаймыз. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 ілмек жасадым. Бұл қалыңдау болып келеді. Өте әдемі көрінеді. Егер сіз кішкене жұқалау қылғыларыңыз келсе, 20-18 ілмек жасасаңыздар болады. Бізге ілмек теруді мен алғашқы сабақтарында көрсеткен болатынмын. Жаңадан тоқып бастап атсаңыздар, қарап алсаңыздар болады. Енді алдымен ең алғашқы ілмегімізді біз жай ғана шешіп аламыз. Бірақ оны оңнан солға қарай емес, солдан оңға қарай міне осылай шешіп аламыз. Ең алғашқы ілмегімізді біз әрдайым осылай шешіп аламыз. Кейінгі ілмектерімізді барлығын оң тоқимыз. Міне алдыңғы жағынан солдан оңға қарай бізімізді кіргізіп, ілмегімізді іліп аламыз. Міне осылай барлық ілмектерімізді оң тоқимыз. Соңына дейін өздеріңіз енді тоқып шығыңыздар. Міне мен осылай тоқыдым. Соңғы 3 ілмек қалды. Сонда біздер оң қылып тоқып тастаймыз. Соңғы ілмекті де біздер теріс тоқымаймыз, оң тоқимыз. Өзімізге қарай айналдырып алайық. Бірінші қатарды қалай тоқыдық, дәл солай барлық қатарларымызды тоқып шығамыз. Тағы да бір рет көрсетейін. Бірінші ілмекті шешіп аламыз, солдан оңға қарай бізімізді кіргізіп, қалған ілмектердің барлығын оң тоқимыз. Барлық қатарларды осылай қайталап шығамыз. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Оң тоқи білсеңіздер болды. Бірінші ілмегімізді шешіп аламыз. Соңғы ілмекті де оң тоқимыз, ұмытпаймыз. Осылай барлық бізге керек ұзындықты оң тоқып шығайық. Соңындағы осы екінші қатарды көрсетейін сізге. Аяқтап қалдым. Төрт ілмек қалды. Міне 1, 2, 3 барлығын оң тоқыдық. Болды, ешқандай қиыншылық жоқ. Енді өздеріңізге керек ұзындықты дәл осылай тоқып шығыңыздар. Міне мен тоқып болдым. Ұзындықты 47 сантиметр болып тұр.
дәл қазір, бірақ оны бізде платочная вязка болған соң ол созылады, 56-57 сантиметрдей болады менде. Өзіміздің басымызға қойып өлшеп алсақ та болады, тоқып жатқан адамымыздың басына өлшеп көрсеңіздер болады. Ол созылады, жақсы созылады. Алдымен барлық ілмегімізді енді жауып алайық. Ең бірінші алғашқы ілмегімізді шешіп аламыз, тоқымаймыз. Екінші ілмегімізді 10 тоқимыз. 10 тоқимыздағы шешіп алған ілмектен жай ғана өткізіп шығарамыз. Міне, осылай өткізіп шығарамыз. Келесі ілмекті 10 тоқимыз. Артындағы ілмектен өткізіп шығарамыз. Міне. Осылай барлығын қайталап шығамыз. Алдыңғы ілмектен 10 тоқимыз, артқы ілмектен өткізіп шығарамыз. Қайтадан алдыңғы ілмекті 10 тоқып, арттағы ілмектен өткізіп шығарамыз. Міне, дәл осылай барлық ілмектерімізді қайталап шығайық. Міне, бізде 3 ілмек қалды. Артқы ілмектен өткізіп аламыз, 10 тоқимыз, артқы ілмектен өткізіп шығарамыз. Соңғы ілмегімізді да 10 тоқимыз, артқы ілмектен өткізіп шығарамыз. Болды, біз барлық ілмектерімізді жауып алдық. Осылай шамалы ұзын қылып аламыз. Ұзындау қылып тігуге ыңғайлы етіп 40 сантиметр, 50 сантиметрдей қылып алайық. Міне, біздер жапқан ілмектеріміздің бәрі осындай әдемі өрім сияқты әдемі болып жабылды. Енді екінші жағында бізде қалған азғантай жібіміз бар. Басында тоқыған кезде шамалы жіп қалып қойды ілмектер алған кезде. Осыны әдемілеп қалай көрсетпейтіндей етіп тоқылған жіптеріміздің арасынан өткізейік жібімізді. Крючок деп атайды ғой орысша. Бізімізді алып, мысалы мен мына жерден түйіншек жасау үшін бір ілмек жасайын. Міне, бір ілмек жасап, түйіншектеп алайын. Шығып кетпеу үшін тартып, жақсылап тартамыз. Оның астында тұрған ілмектің жібінен бер жағына қарап тұрған жібінен, мысалы мына жерден алайын мен. Осыдан өткіземіз жай ғана, ілмек жасамаймыз. Оның астындағы тұрған жіптен өткізейік. Жібімізді осылай біз көрсетпей араларынан өткізіп тығып қоямыз. Мысалы мына жердегі тұрған ілмек жасаған жібіміздің арасынан өткізейік. Мына жерден тағы біреуін өткізейік. Мінекей. Қалған жібім тағы біреуін жасайық. Тағы бір рет өткізейік. Яғни, енді қалған жібімізді кесіп тастай беруге болады. Енді міне бізде көрінбейді. Әдемі болып жібімізді тығып қойдық.
міне екі жағын енді осылай бірдей қылып бүктейміз, ортасына келеміз екі жағын, міне осылай. Сосын қолымызбен осылай ұстап тұрып екі жақты бүктейміз. Бүктеп әкеліп, оны бір-біріне кигізгендей боламыз. Осылай. Тағы бір рет көрсетейін. Ортасына алып келеміз екі жағын. Қолымызбен ұстап тұрып, бүктеген сияқты болып, міне осылай қысып аламыз. Бір-біріне кигізгендей боламыз. Енді осылай кигізген кезде кейбір жерлері ішіне кіріп тұрады. Солардың бәрін түзеп, қолымызбен көмектесіп түзеп, міне осылай бірдей қыламыз. Енді міне алынған үш жібіміздің біреуіне ғана инені өткіземіз да тігеміз. Тіккен кезде міне өрім болып тұрғанның астыңғы жағынан мықты төмен алмаймыз. Өрім сияқтының астыңғы жақтарынан барлығын бірдей инені өткіземіз. Міне, кейінгі жағынан тағы да өткіземіз инемізді. Міне, осылай аяғына дейін тігіп шығамыз. Жібімізді тартып қойып. Сосын тағы бір өткізіп, аяғына дейін тіктік, содан кейін басына қарай тағы бір өткізіп инемізді тігіп шығамыз. Мінекей. Мінекей біздер тігіп болдық. Енді жіптерімізді байлап, әдемілеп тық қойып, қалған жіптерімізді қиып тастаймыз. Осындай әдемі повязка шықты бізде. Бұл бір жуылғаннан кейін басылады. Менімен бірге тоқығандарыңызға рахмет. Каналыма жазылып қойыңыздар. Әлде көптеген шарф, шапка тоқим. Соларды өткізіп алмау үшін каналыма тіркеліп, комментарий қалдырып кетіңіз. Рахмет.